Assalamu alaikum, ardaqtı alumet, armısızdar qadırmende alash eli. Sarırqa samalı xabarının kezekti eferi. Qazaqstan Respublikası Memleketlik Siyılığının yegeri, Qazaqstanın xalıq jazuşısı, jazuşı, körkem tildi kösemsözşi, Qabdeş Жұмаділовтың 85 жылдық мерейтойына арналып отыр. Бүгін 4-ші бөлім, арнайы тақырып, жазушы Қабдеш Жұмаділовтың қайраткерлігі, қоғамдық қызметі. Бүгін бізде қонақта Түйебаев Махмұт Мамырбекұлы, философия ғылымдарының кандидаты, профессор. Аға, студиямызға қош келдіңіз. Бүгінгі арнайы хабарға біздің ұсынысымызды, біздің шақыртуымызды қабыл алғаныңыз үшін өзіңізге алғыс білдіреміз. Енді өзіңіз білесіз, қоғамсыз қаламгер, қаламгерсіз қоғамды елестету мүмкін емес. 20-шы ғасырдың басындағы алаш ардақтылары, алаш оғландары, олар өздерінің қоғамдық ой-пікірлерін, түйткілді мәселелерді көтеру арқылы өздерінің шығармаларын жұртшылыққа таратты, өздерінің ойын ашық білдірді. Біздің осы тарапта Қазақстанның халық жазушы деңгейіне көтерілген, мұқым елдің махаббатын жүрегімен сезінген, қалың қазақтың қошемет құрметіне бөленген жазушы Қабдештің жалпы қайраткерлігі, қоғамдық қызметі қайдан басталды, оған не түрткі болды? Сол жайында аз кем әңгіме айтсаңыз. Рахмет. Заманымыздың ірі тұлғаларының бірі деп айтуға толық негіз бар. Жазушы Қабдеш Жұмаділов ағамыздың қоғамдық қайраткерлігі, ол негізінен өскен ортасы, туған ұясы, әкесінен арғы тектен таралған қаннан берілген қасиеттен басталды деп айтуға толық негіз бар. Ол үшін мен өзім білмесем де әкешілерім айтуы бойынша және жазушының шығармаларын оқып өстік. Ең алғашқы жаңағы қазіргі айтқанда студент кезім, бала кезімізде оқыған оқушы кезімдегі Көкейкесті еңбек айтты романынан арқылы онан кейінгі тарихи тақырыптарға шолу жасаған бірнеше сүбелі-сүбелі еңбектері, мақалалары, өткір сынға, қоғамдық әлеуметтік мәселелер көтерген еңбектер арқылы жақсы білеміз. Меніңше, ағамыздың қайраткерлігі, оның бала көзіндегі тәрбиесі, өз өмір сүрген ортадағы барлық құндылықтардың сараптаудан шыққан атадан балаға берілген қанға сіңген қасиеттерден болу керек. Арғы тегі жаңағы атадан ұл тумай ма, ата жолын қумай ма деп тектілердің ұрпағы өзі азамат болып қалыптасқан кездегі әрбір әрекетінен басталады. Мысалы, Шәуіші гимназиясында оқып жүрген кезде сол гимназияда неге Қазақстан тарихы оқылмайды, неге біз қазақша оқымаймыз деген мәселе көтерудің өзінде ең алғашқы ұлт мүддесі, халық мүддесі, халықтың тағдыры, ұлттың негізі тіл мен діл болса, соны сол бала кезінен бастағандығын көруге болады. Кезген жазушы қайраткерлік дәрежеге көтерген кезде ол бірден қайраткер болып қалыптаспайды, бірден қайраткер болып тумайды. Мысалы, әлем тарихындағы Индияның ұлы қайраткері Махатма Гандидің, Индира Гандидің немесе түріктің әлгі ата түрік, түрік мемлекетінің негізін қалаушы Кемал Ататүрік, тарихтан білетініміз тағы басқа тарих тұлғалардың өзі ең бірінші оны сол өскен ортасы, бүкіл болмысы тәрбиелейді деп айтуға болады. Ағамыздың шығармаларына аз көпті шол жасайтын болсақ, жалпы кезген шығармасы қазақ тарихындағы, қазақтың бүкіл болмысында қалыптасқан біздің өткен тарихымыздың, қазақтың сол 17-ші, 18-ші, 19-ші, 20-ші ғасырдағы ана қандық дәуірден бастау алатын терең тарихымызға шол жасайды. Бұл еңбекті Қабдеш Жұмаділовтың қайраткерлігіне бөліп қарауға болмайды. Соның бір жарқын көрінісі тарыдай шашылған қазақ халқының, анау Қытай жеріндегі болған қазақ халқының атаман мекенге оралу жөніндегі ең алғашқы бастамасы, соларды ұйымдастыру, мемлекет деңгейіндегі көтерілетін мәселелерді сол Алматыда оқып қайтқан кезде Қытай жеріндегі жаңағы мәдени революцияның салдарына, салқынынан халықты оятқан қайраткерлік әрекеттері, халықтың арасында сондай үлкен беделге ие болуы, оның ұлттың мүддесін қорғайтын қайраткерлік қасиеттері сол жас кезінде қалыптасты деп айтуға болады. Бәленбай жүрген халықтың арасында осындай ұлт мүддесін насихаттап, екі мемлекеттің арасында мемлекетаралық үлкен деңгейдегі келіссөз жүргізуде хат жазуы, сол кезде кеңестер одағының басшысына хат жазу, халықтың атынан оны ұйымдастыру,
халықтың арасында үгіт насихат жұмысын түсіндіру жұмыстарын жүргізу. Үгіт насихат ең бастысы ұлттық мүдде ғой. Соның өзі облысының бойындағы қазақтың мүддесі, ұлттың мүддесі, халықтың мүддесі, қоғамдық мүддесінің екендігін, көзқарастарын қалыптастырғандығын көрсетеді. Міне, қайраткерлігі бұның мен тоқталып қалған жоқ. Ары қарай айта беретін болсақ, кеңестер одағына келіп орнасуы, мұнда халықтың тұрмыс жағдайын көтерілуі, оның кейінгі 60-шы жылдардағы алғашқы шығармалары, мақалалары, сол алғашқы еңбектердің өзінде де ұлттың бойындағы сол қоғамдағы келеңсіз оқиғаларды өткір тілмен шындыққа тура қарап айтуы оның қайраткерінің бір көрінісі болып табылады. Оның кейінгі еңбектерін, жалпы еңбектерінде былай шолу жасайтын болсақ, 60-шы, 70-шы жылдарда, 70-шы, 80-шы жылдарда, 80-шы, 90-шы жылдарда, 90-нан бері қарай мына 21-ші ғасырдың бірінші жартысындағы бүкіл еңбектері қоғамның өзекті мәселелерін көтерді. Өзекті мәселелерін көтерген кезде өзінің бір журналистерге берген пікірінде айтады, сіздің қаламызды қозғайтын күш не дегенде тек қана шындықты айтуға құштарлық деген Қадыш Мәбітовтің бір сөзі бар. Ол өзінің өмірлік ұстанымы. Өмірлік ұстанымы. Өмірлік ұстанымы. Сол қоғамда шындықты айту. Ол әлгі жеке бас мүддесі емес, ұлттың мүддесі, қоғамның мүддесі, халықтың мүддесі. Міне қайраткерліктің негізі басты болды. Осы қағидадан ол кісі өмірінің соңына дейін бас тартқан жоқ, және өмірінің соңына дейін ұлттың мүддесі, қазақтың мүддесі, менің мүддем деген қағидамен өмір сүрді деп айтуға болады. Өте дұрыс айтып отырсыз. Енді осы жерде сіздің мынау пікіріңізге, парасатты пайымызға бір ауыз бізде лебіз білдірген жөн көрдік. Өйткені мына сіз айтып отырсыз, өзінің көркем әңгімелерінде де әлеуметтік мәселелер, қоғамдық тақырыптарды еркін қаузады. Оны жаңағы халықтың санасын оятуға, қоғамдағы түйіні қиын, күрмеуі қиын, күрделі мәселелерді көтеріп отырды. Сонда енді бұл кісінің бұл көркем шығармаларынан бөлек және де тәуелсіздік жылдарында ел еңсесін көтеруге арналған бұның бұл кісінің мақалалары да бар. Бұл жерде ең бірінші тіл, жер мәселесінде осында көтергенін білеміз ғой. Мынау осы жазушының біз енді көбіне мынау қалың оқырман, көпшілік оқырман ол кісіні бір ғана жазушы, тарихи романдардың авторы ретінде, романист ретінде де жақсы білуі мүмкін. Ал былай қарасаңыз, өзінің пайым парасаты бөлек, бұл кісі публицист, былай қарасаңыз, көркем тілді көсемсөзші. Бұл кісінің қоғамдық мәселелерге арналған мақалалары жөнінде не айтар едіңіз? Жалпы жаңа айтып өттік, жеке дара тұлға ол қоғамнан, өзінің өскен ортасынан бөлек тұрмайды. Енді кезген қоғаммен болғанмен болса да, қандай қоғам болса да, ол қоғамның барлығы 100% жарқырап тұрған алтындардан, жауһардан тұрмайтын сияқты, қоғамда да кемшіліктер бар. Ол осы кемшілік қайда болады? Оның көзіне, соны жою, қалай жою керек, қалай күресу керек деген мәселелерді өзінің жаңа мақалаларында ерекше көңіл бөлді. Ұлттың мүддесі, халықтың мүддесі Қадыш Мәбітовтің мақалаларында бір жолында тұрды. Енді сондай мақалалардың бірі мынау «Алыптар оянған жыл», «Азат елдің әдебиеті», «Үш әріп үрей ордасыма», «Болашақты болжағанда», «Депутаттық мандат қанша тұрады» дейді. Қазаққа идеология қажет деген осы мақалалар, публицистикалық мақалалар. Сол 70-ші, 80-ші, 90-шы жылдардың бас кезінде қазақ елі тәуелсіз алған жылдары қоғамдағы ең өзекті мәселелер болды. Осы мәселелерді батыл айтып, жаңағы онда кемшіліктер не, ол кемшіліктердің болу себептері не, осымен қалай күресу керек, жалтақтамай тура айту екінің бірінің қолынан келген жоқ. Қазақстанда пәленбай жүздеген жазушылар бар деп айтып отырмыз. Аян солардың бар, жазушылардың барлығы ол халықтың жазушысы, халық жазушысы атағандары да бар мысалы. Менде бір соңғы мәліметтер бойынша, бір мәліметтер бойынша Қазақстанның халық жазушысы атақты алған соңғы сөз Қабдеш Мәлі ағамыз екен. Енді өзі айтады, сондықтан кейде бір қағаттаңдарын айтады. Менен кем қазақ жазушылары болмайтынын түсінген шығар, соңғы соңғы болды деп. Енді қалжың болса да астарында шындық бар. Осы мақалалар қоғамның ең өзекті мәселелерін көтерді. Осы мәселелерде осы қоғамдағы кейде кейбір тұстарында кездесіп қалатын жаңағы екіжүзділік, жағымпаздық, қорқақтық, биліктегі жаңағы бетіне тура қарамау мәселелер ол кісінің бойында болған жоқ. Тура биде туған жоқ, туған биде иман жоқ деген сияқты жаңағы
batыл айтты, көрсетіп айтты және соның шындықтың, кемшіліктің жойы жолдарын өз деңгейінде көрсете білді деп айтты толық негізі бар. Енді сіздің сөзіңізге тұздық болсын. Жалпы Қабдеш Жұмаділовтің атқарушы билікке дейік, жалпы беделді адамдарға, мандатты адамдарға қарата айтқан сын пікірлерін сын түзелмей, мін түзелмейді деп ұқсақ бола ма? Негізінде енді жазушының міндеті тек қана көркем шығарма жазу емес, сол көркем шығарманың астарында терең ой болу керек, терең философиялық сұрымдар болу керек. Ал сын айтқан сын туралы жаңағы билікке жалпы сын айтқан мақалалары болды, бірақ сын арқылы тек қана сынау емес, сол сынай отырып қоғамда кемшіліктерді жоюдың жолдарын ашық көрсетті. Енді ауруын жасырған молаға жақын жүреді деген сияқты біз неге жасырамыз? Біз қоғамды дамыту үшін қоғамда барымызды да жаңағы кемшілігімізді де жетістіктерімізді көрсету керек деген мәселелер көрсетті. Ал енді осы тұрғыдан билікке де мысалы араласқысы заң шығарушы билікке біз білеміз 90-шы жылдардың басында Қазақстан жаңағы жоғарғы кеңесіне депутаттыққа кандидат қылып өзін тіркеуді ұсынды осы шығыс өңірі бойынша. Бірақ ол кездегі биліктің көңілінен жақпады ма әлде басқа себептер болды ма депутат көтілмеді. Бірақ соның өзінде де ол кісі депутаттық мансапты керек қылған жоқ, билікке жеткен жоқ. Бірақ халық атынан ең жоғарғы жаңағы заң шығарушы билікте халықтың мүддесін қорғайтын айтатын бір уақыт келді деген өзінің азаматтық адамгершілік парызын терең толғанысын жалпы ұлттың мүддесі қазақ мүддесі деген мәселені айтуға тырысты. Дұрыс айтасыз. Енді жазушының шығармашылығынан бөлек мынау қоғамдық қызметін байланыстыратын әлеуметтік тақырыптағы әңгімелері мен осы әлеуметтік тақырыптарды арқау еткен осынау әңгімелер бар ғой. Пирамида деп айтсақ болады. Одан кейін жеті ата дегені бар. Одан бөлек мынау жалдамалы күйеу дейді. Иә, жалдамалы күйеу дейді. Иә, бұл әңгімелердің барлығына да былай қарасаңыз біздің сол 90-шы жылдардың басындағы, 90-шы жылдардың аяғындағы қазақ қоғамының көрінісін көргендей боласыз. Бұл енді әңгімелердің жалпы әлеуметтік тақырыптағы мынау қоғамға қозғау салатын күш туралы не айтасыз? Бұл әңгімелер қай тұрғыдан алғанда құнды? Енді бұл енді әңгімелердің мәселесі, бұл кісі жаңа әңгімеміздің басында айтып кеттік, бұл кісіні тек қана шындық мәселесін жазды. Қоғамда болып жатқан көрініс еді. Сол жаңағы сіз айтқан сияқты әңгімелерге қосымша жаңағы құзғынның өлімі, жемделген қырғауылдар, жалмал күйеуді айттық, құдайдың үйі, дөңгеленген дүние, Бұқарбайдың бұқасы, ит базары дейді, ақбураның асуы дейді. Осы әңгімелердің барлығы қоғамда болып жатқан әңгімелер. Және жалдамалы күйеу сол 90-шы жылдары қазақ қоғамында болды. Жаңа жұмыссыздық мәселесі болды. Ал атпалдай азаматтар қалтасында табақтай дипломы бар. Сол қайта құру кезінде мынау мемлекеттік меншіктер жекеменшікке айналған кезде қолында билігі бардың атқамінердің қолында кетті де жаңағындай жақсы мамандар далада қалды. Сол кезде есемін тапқандар екі асап жүріп осындай азаматтарды сондай жолға итермеледі. Ал осы кезеңде жаңағы үлкен мәселелерді көтерді. Ол қоғамдағы шындық. Ал оны алып жатқанда сол шындықты көрсетіп отырып біз неге осылай боламыз? Адамның қадірін, маманның қадірін біз неге білмейміз деген мәселелерге көңіл бөлді дейді. Жаңағы жемделген қырғауыл дейді. Енді мазмұн оқырмандарымыз оны біледі. Сонда аудан басқарып отырған, облыс басқарып отырған азаматтардың өзі де әке, бұл осы мәселеге бізді неге итермеледі? Біз неге жасап жүргеніміз осы? Пайғамбар жасына келдік. Біз жасап отырғанымыз мынау. Бұл қалай деген сұраққа ойланады. Сол арқылы әрбір азаматқа сол кезде Қазақстан қоғамының сан азаматына ой салады. Мен не істеп жүрмін деген. Ал олардың бойында да азаматтық болмыс, көзқарас, азаматтық жаңағы бір жауапкершілік оянды. Олар түсінді. Ал ол сияқты бір адам ғана емес, бір ауданның әкімі емес, бір облыстың әкімі емес, ол қоғамда болды. Ол үшін бүкіл халықты, қоғамды жаңағы сынауға, кінәлауға болмайды. Бірақ оның астарында осыған не әкелді? Біз осыған неге барды деген мәселені астарлы жаңағы шымшыма сөзбен айтып көрсетті. Ал бұл мәселе ол жеке бас мүдде емес, бұл қоғам мүддесі. Ал қоғам мүддесінде ар жағында ұлттың болашағы тұр.
Міне, Қабдеш шығармаларының философиялық мәні, астары, оның тереңдігі осында жатыр. Ал енді бұл Қабдеш Жұмәділовтің тек қана қаламгер жазушы, қазақ сөзінің дарабозы жазушы екенін көрсетпейді, бұның қайраткерлігін көрсетеді. Міне, соңғы уақыттарда емес, енді жалпы кездеседі. Біз кейде қайраткер, қоғам қайраткері деп, сол бұрынғы кеңес одағындағы колхоз совхоз деңгейіндегі кәсіподақтың төрағасын қайраткер деп жүреді. Ол дұрыс емес. Ал нағыз қайраткер қоғамның мүддесін, ұлттың мүддесін, халықтың мүддесін көтереді. Міне Қабдеш Жұмәділов ағамыз осы жағынан нағыз қоғам қайраткерлері, ұлттың қайраткері дәрежесіне көтерілген жеке дара тұлға деп айтуға толық негіз бар. Енді өте жақсы айтып өттіңіз. Тағы да осы сөзіңізге біздің алып қосарымыз ретінде мына ойды айтқым келіп отыр. Ол кісі сонау Алматыда тіпті болмаса мынау жазушылардың демалыс үйінде жатып, ол әңгімелер жай ғана көтеріп қана қойған жоқ. Ол осы өзінің өскен ортасы, шыққан тегі жерімен, өзінің ағайын туысымен де біте қайнасы барласты. Мысалы, шын мәнінде қарапайым халықтың сол 90 жылдардағы жай күйі, өзіңіз айтып отырсыз мысалы, өзі көтерген мынау әлеуметтік мәселелер болсын, барлығын сол алыстан емес, тіпті жақыннан алды. Өзі осы Семей қаласында да енді әр жыл сайын, тіпті ай сайын демесек те, екі жыл аралатып, үш жыл аралатып осы Семейде өзінің туған туыстарының ортасында жүре отырып, мынау қан базарда қайнаған тірлікті шын мәнінде көзімен көріп, соны мәселе етіп көтерді ғой. Енді мына жалдамалы күйеу деген әңгімені айтып өттік қой, соның кейде біз енді ойлаймыз, осы жалдамалы күйеу әңгімесінде отбасын асырайтын, жалпы үлкен бір шаңырақтың иесі, ер азаматыңды бағала, соны көтер деп, және де біз мынау Европаға еліктеп, гендерлік саясатты алға тартып, ер азаматты біраз төмендететін тұсымыз да бар ғой. Мынау гендерлік саясатқа бойырып, осы осы астар, мынау жаңағы жалдамалы күйеу әңгімесінің астарынан да осы бір дүниені көруге болады. Сіз қалай ойлайсыз? Енді мен оны таза гендерлік саясаттан байланыстырғым келмейді. Сол жалдамалы күйеуді осындай жағдайға не әкелді, не мәжбүрледі деген сұрақ астарында осы жатыр. Бірінші кезекте жаңағы табақта дипломы бар азамат, жаңағы өндіріс орындары тарайды, жекеменшіктің қолын өседі, жақсы маман, соған қарамастан ол еріксіз жаңағы кәсіпкер әйелдің жолын тауып, жаңағы ақша жасаған кәсіп ашқан әйелдің еріксіз қармағына түседі. Ал отбасында табыс табатын еркек жұмыссыз, әйелі мұғалім, мұғалімнің еңбекақысы аз, еріксіз соған мәжбүр болады. Ал екі жағы да қиынмайды, азамат та қиынмайды, жұбайы да қиынмайды. Әдемі жанын жұбайды одан кем емес, бірақ қоғамдағы ашы шындық осыға не әкелді, осыны біз неге әкелді деген мәселеге адамдарға ой салады. Бұның астарында тек қана жаңағы гендерлік саясат емес, ең бірінші қоғамның әлеуметтік саясаты жатыр, қоғамның әлеуметтік болмысы жатыр, көрінісі жатыр. Сол арқылы біз оның жойын жолдарын, осыған болдырмаудың жолдарын қарастыру керек, ой салатын мәселе көтерді. Екінші жағынан бұл сол кезеңде уақытша құбылыс болса да, бірақ қоғамда болды. Біз неге соның алдында болмадық? Біз үкімет жаңағы пәленбай миллиондаған ақша шығарып маман дайындайды, неге ол жұмыссыз қалады? Ал енді сол кездегі өндіріс орындары, завод фабрикалары жабылды, жақсы мамандар жұмыссыз қалды. Ол тек қана жаңағы Қазақстан бір екі қаласында емес, бұл Қазақстанда осындай көрініс болды. Енді оны енді қазіргі уақытта мынау жұмыс істеймін деген адамға жұмыс көп. Бірақ сол кезеңде жаңағы бір системадан екінші жүйеге өткен кезде, жаңағы жоспарлы экономикадан нарықтық экономикаға көшкен кезде, біз оған көп жағынан кейде дайын болғанымыз жоқ. Осы өндірісті ұйымдастыру, басқару және жаңағы кеңестер одағы тараған кезде меншік формасы өзгерді. Жаңағы қоғамдық меншік, жаңағы мемлекеттік меншік деген сол жеке меншіктің қолында болды. Кімнің қолында билік бар, сондағы жаңағы колхоз совхоздың бай директорының қолына кетті. Өндіріс орындары кімнің қолында билік бар, соған кетті. Бұрынғы партиократтар социализм кезіндегі билік басындағылар жолын тауып, ол өзгерді де енді кәсіпкер болды. Солардың кімнің қолында ықпалы бар, кімнің қолында билік бар? Халықтың ғасырлар бойы, жүздеген жылдар бойы жасаған материалдық игілігі жолын тапқандардың қолында кетті. Сол кезде еріксіз пайда болған осындай құбылыстар болды. Жақсы. Енді өзіңіз бірнеше жылдар бойы мынау осы Семейдегі
Ergeli oku orunun kabırgasında oktuşuluk kizmet atkardıңыз. Osu orede özünüzge bir savol. Jalpı, mınau alumettik takıptardı kauzağan dep bağanadan beri aytıp otırmız. Bizdiñ sol kездегі qoğamdağı tüytküldü meseleler, tüyini qıyın meseleler jayında kalam terbegen, bar kuatın sol şıgarmalardıñ tuuna, bar küşün salgın osu Qadeş Мәлімнің şıgarmalarının ғылыми дәрежеде әлеуметтанушылардың қаузауы немесе мына ғылыми әлемде зерттелуі қалай бұл осы жайында? Жалпы Қабдеш Мәліптің кез келген шығармасы анау 60 жылдардан бастап өмірінің соңына дейін жазған мақалаларында, өткір мақалаларында бұл қазақ әдебиет тарихында, қазақтың рухани байлық тарихында, әсіресе жазушылық еңбек тарихында құбылыс деп айтуға болады. Екінің біріне құбылыс деген ұғымды таңа беруге болмайды. Құбылыс болатын себебі Қабдеш Мәліп осы шығармаларында өмірдің ашы шындығын көрсетті, боямасыз көрсетті. Сол шындық арқылы барын барды, жоғын жоқтай көрсетті. Екінші жағы Қабдеш Мәліптің жаңағы бірнеше қолын формацияда өмір сүрді. Қытай елінде тұрған кезде де Кеңестер одағында арасына келіп оқып білім алған кезде атақты сөз зергері ғұлама Мұхтар Әуезовпен жаңағы дәріс тыңдауы, ол кісінің алдын көруі, ақыл тыңдауы, онан кейінгі ортада келіп жаңағы өзін университетті аяқтап жазушы ретінде қалыптасуы, сол қоғамдағы көп мәселелер қай қоғам болмаса кемшіліксіз болмайды, бәрінде бар. Ол батыста да, шығыста да, Қытайда да, басқа елдерінде де бар. Бірақ осы кезеңде осы бұл кісінің еңбегінің ең басты құндылығы тарихи шындықтан ауытқан жоқ. Және Қабдеш Мәліптің еңбектері 60 жылдарға жазылған мақаласы, 60 жылдарға шығарған еңбектері, 70-ші, 80-ші, 90-ші жылдары социализм үстінде жазылған шығармалары қазіргі уақытта да, бүгін де, болашақта да ұрпаққа қызмет жасайды. Ал енді осыны болашақ ұрпаққа жеткізу үшін оған ғылыми сараптама жасау ол заңды құбылыс. Мен енді көп Қабдеш Мәліп туралы көптеген ғылыми еңбектер жазды деп айта алмаймын. Менің өзім естігенім 1-2, 3-4 адамдар, азаматшалар, Қабдеш шығармаларының тілі, Қабдеш шығармаларының жаңағы тәрбиелік мәні жөнінде ғылыми еңбектер жазды, ғылым кандидаттары болды деп естідім, көрдім, оқыдым. Ал енді қазіргі уақытта толық Қабдеш шығармаларының жаңағы 12 томдық шықты, толық шығармалар жинағы шықты, жекелеген әңгімелері бар, басқа еңбектері бар, оның ғылыми айналысында пайдалануы кең көлемде қолдау тапқан жоқ. Ол мысалы бүгінгі жастардың, мынау тәуелсіз қазақ елінің, егемен қазақ елінің еркін ойлайтын, жаңа көзқарас қалыптасын жастардың алдында тұрған үлкен міндет деп айтуға болады. Мысалы, тағдыр, дарабоз, соң көш тұнып тұрған қазақтың тарихы, қазақтың болмысы, бұны тарихи тұрғыдан да, философиялық тұрғыдан да зерттеуге болады. Тіпті Қабдештің тілі, Қабдеш Мәліптің тілі қайталанбас тіл. Мысалы кезген шығармалары жаңағы тағдыр да, соң көш те, дарабоз да, анау қазақ тарихына қатысты көптеген мәселелері бұл тілдік жағынан да жеке зерттеуді қажет етеді. Мысалы көнерген сөздер көп ішінде, мысалы көнерген архаизм сөздер қазір мынау ғылыми айналыста тіпті ауыз екі тілде көп қолданбайтын сөздер бар. Соның өзін зерттеу бір үлкен ғылымның саласы. Оған тек қана жекелеген адамдар емес, бүкіл ғылыми институттар жаңағы айналысу керек. Ол кісінің артықшылығы не? Артықшылығы көшпенді қазақ елінің тұрмысын жақсы білді. Көшпенді қазақ елінің ауызекі сөздерін білді. Тарихын, мәдениетін, тілін, дәстүрін, салт дәстүрін толық білді. Соны сөйлете білу, ол енді болашақта ғылымда енді орнататын мәселе. Бұл жағынан алда тұрған үлкен міндеттер бар. Сондықтан Қабдеш Мәліп тек қана жазушымыз, ол кісі қоғам қайраткері. Міне осы қайраткерлік тұрғысын зерттеудің өзі де талай ғылыми еңбектерге, тақырыптарға азық болады деп айтуға толық негіз бар. Енді бұл сіздің жауабыңызға қанағаттандық. Енді тағы да бір сауал. Жалпы біздің енді қазіргі біз өмір сүріп отырған қоғамда болсын, ол біздің қоғам бізге дейін де бізден кейін де болатын заңды құбылыс шығар бәлкім. Мына мен қаламгер едім деп қоғамдағы мәселелерден, қоғамда болып жатқан дүниелерден қаға беріс қалып қоятындар жетерлік. Бірақ
өз ойын ашық білдіріп, ақиқаттың алдаспанын ұстап алға ұмтылған, шындық деп шырылдаған жазушы Қабдеш Жұмаділовті қоғам қайраткерінен бөлек ұлт көшбасшысы десек, осы жайында сіздің пайым пікіріңізді білгім келіп отыр. Жалпы енді ұлт көшбасшысы деп айтуға енді толық негіз бар деп айтуға болады. Көшбасшылық қасиеті жаңағының басында айтып кеттік. Соңғы үштегі мәселелер. Шетелдегі қазақтардың басын біріктіру. Оларды жаңағы тарих отанынан тысқары жерде тұрған қазақтарды өзінің тарих отанында көшіп келуге басшы жасау. Міне көшбасшылық басы осыдан басталады. Міне екінші мәселе қазіргі Қабдеш Жұмаділовтің кезген шығармасы бүгінгі ұрпақтыңда, өткен ұрпақтыңда, бүгінгі ұрпақтыңда, келесі ұрпақтыңда рухани азығы. Қалай рухани азығы болады? Бірінші кезекте қазақи болмыс, қазақи ойлау, қазақи құндылықтар, оның барлығы ұлттық құндылықтар. Біз қазақ халқы мемлекет құраушы ұлт ретінде Қазақстанды мекендейтін барлық халықтардың арасында береке бірлік пен ынтымақтастықты, достықты насихаттай отырып, осы қазақи болмысты қалыптастыруымыз керек. Міне осы жөнінде Қабдеш Жұмаділовтің кез келген шығармасы біздің ұлттық құндылықтарымызға қосатын ең басты сүбелі идея, ойлар айтты. Анау жекелеген политикалық мақалаларында мысалы біреуіндерге қазақи идеология қажет пе? Идеология қажет. Ол қандай идеология? Тек қана мемлекеттік идеология емес, ол ұлттық идеология. Ұлттық идеология көтерген мәселе ол Қабдеш Жұмаділовтен бұрын да мысалы 20-ші ғасырдың басындағы алаш қайраткерлерінің идеясы міне Қабдеш Жұмаділовтің шығармаларында жалғасын тапты, жалғастырушы деп айтуға толық негіз бар. Ал идея деген қайдан туады? Идея ол халқын сүйген, ұлтын сүйген, қоғам сүйген кезген азамат осыны жалғастыру керек. Енді жаңа сұрағыңыздың бір бөлімінде айтты, жазушылар көп, бірақ барлығы жеке басын күндеп, немесе мысалға ұсақ түйек деңгейдегі мәселелер көтереді. Ол да дұрыс шығар, жеңіл әңгімелер. Бірақ халыққа ой салатын терең пікір айту ол екінің бірінің қолынан келмейді. Мына Қабдеш Жұмаділов шығармаларының ең басты бір мәні халыққа ой салады, ұлттың мүддені көтереді. Ұлттың мүддені көтеріп арқылы қазақ қандай болу керек? Міне ол тек қана мысалы нарықтық кезеңдегі Қазақстан қоғамы емес, тәуелсіз қазақ елінің тұсындағы қазақ емес, ол бүгінгі біз сияқты жаңағы базардан қайтқан емес, базарға енді баратқан. Мен бейнелі түрде айтып отырмын. Жастарымыздың бойындағы қазір айтып отыратын патриотизм, елін жерін сүйетін ұрпақ тәрбиелеуде бұл шығармалардың мәні өте зор. Сондықтан Қабдеш Жұмаділовті ол мына жағынан ұлт көшбасшысы деп айтуға толық негіз бар. Жақсы, енді өзіңізге бүгінгі арнайы хабарға қатысып Қабдеш Жұмаділовтің тағы бір қыры жаңағы қайраткерлігі қоғамдық қызметке белсене бел шешіп араласқандығы жайында пікір білдіргеніңіз үшін көптен көп рахмет айтамыз. Құрметті көрермен, біздің бағдарламамыз осымен тәмам. Келместің кемесіне мініп Қабдеш Жұмаділов дүниеден көшкенменде оның өлмес шығармалары артына қалдырған әдеби мұрасы Қабдеш Жұмаділов құрмет тұтқан қазақ халқымен бірге жасайтын болады. Сіздермен бірге болған мен Қуат Қиықбай, келесі кездескенше.